Шығыс Қазақстан облысындағы Бұқтырма су қоймасына көпір салынады. Бүгінге дейін алып нысанның техникалық экономикалық негіздемесі мен жобасы жасалып сараптамаға жіберілген. Жалпы құны 34 миллиард теңгеден асатын еліміздегі ең үлкен көпірді салуға осы салада әлемдік тәжірибесі бар бірнеше мемлекет ықылас білдіріп отыр. Көпір пайдалануға берілген жағдайда Қатонқарағай мен Күршім ауданы және Марқакөлдегі тұрғындар үшін қатынас мәселесі толық шешіліп, өңірдегі тасымал саласының әлеуеті әлденеді. Аймақтағы алып құрылыс туралы Олжас Керейхан толықтырсын. Бұқтырма су қоймасының сол жағалауындағы үш аудан халқының қатынасы қазіргі күні паромға тәуелді. Жаз мен күзде көліктерді жағаға екі паром тасымалдайды. Алайда қалқымалы өткелмен, ауыр жүк көліктерімен әскери техникаларды өткізуде өзіндік қиындықтар бар. Желді күні жүрмей қалады, онда бір күн екі күн жатып қаласың жағада. Күзді күні мұз қатқары кезде тағы да бір паром жүреді. Тоже қиындау, көп тұрып қаласың, сыймайсың, мәшін көп. Келіп қайтқанға прицеппен КамАЗ-ға 50 мың шығады балтамыздан. Паром арқылы бір айда 300-400 көлік тасымалдады. Ол үздіксіз жүріп тұру үшін жылына 360 миллион теңге жұмсалады. Ал қыс айларында паром тоқтаған кезде көліктердің көбі мұз үстімен жүреді. Арғы жаға мен бергі жағаға бүгінгідей желсіз күндері қалқымалы өткел, яғни паром арқылы жарты сағатта жетуге болады. Ал жел қатты болса, бұл мүлде тоқтап қалуы мүмкін. Көктемменен қыста, яғни мұз ери бастаған кезде айналма жол арқылы өтеді. Ол шамамен 2-3 шақырымдай болады. Көпір салу мәселесі соңғы 10 жыл бойы айтылып келеді. Сондықтан өткен жылы атқарушы билік техникалық экономикалық негіздемесін жасап, биыл мамыр айында жобасында дайындаған. Алып көпірдің ұзындығы 1500, ал ені 14 метр болады. Стратегиялық маңызды нысан құрылысына қаржы салуға Қытай, Үнді, Түркия және Жапония мемлекеттер ұсыныс білдірген. Алдағы уақытта біз енді өзіміз мемлекет тарапынан, облыс тарапынан, облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес ең басты концессиялық тұрғыда жобаны іске асыру бағытын қарап жатырмыз. Екінші бағыт ол таза инвестициялық қаражат тарту. Егер Бұқтырма су қоймасына көпір салынса, Күршім мен Қатонқарағай ауданы және Марқакөл өңіріндегі тұрғындар жол азабынан бір жола құтылады. Шаруалар өнімдерін облыс орталығында делдалсыз өздері саудалайды. Ең негізгісі, бұл көпір стратегиялық маңызға ие. Біз өз шекаралас аймақ болғаннан кейін Қытай Халық Республикасы мен біздің ауданның 300-ге жуық шекарасы бар. Бұл жерде қалай десек те де шекаралас аймақта шоғырланған халықты ұстап қалу үшін, бұл жерге жастарды тарту үшін мұның ол жағында стратегиялық маңыздығы зор деп айтуымызға болады көпірдің. Көпір халықаралық стандарт бойынша екі жолақты болып салынады. Нақты құрылыс келер жылы басталып, кезең-кезеңмен атқарылмақ. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.